Мен Жұмабаева Тәрбие. Фаберлик компаниясына тіркелгеніме міне 8 жыл болды. Бұрын мектепте 28 жыл мұғалім болдым. Керегімді алам деп компанияға тіркелдім, бірақ ойламаған жерден бұл жерде табыс барын түсініп қалып, бір айдың ішінде директор болдым. Қазір элитный директор статусындамын. Элитный директор дегеніміз өзімнен кейін 9 директордың үйіне табыс кіргізуге көмектесіп, директор шығарып отырмын. Компания үлкен мүмкіндіктермен маған көмектесті. Қазір компания арқылы 10 мемлекеттен астам мемлекеттерге барып, саяхатқа шықтым. Және берілген табыстарды пайдалану арқылы балаларымды шетелге оқытуға көмектестім. Өзім жеке мектеп ашып, магазиндер ашып, пәтер сатып алдым. Сөйтіп компания маған үлкен көмегін тигізді. Фаберлик компаниясы дүниежүзі бойынша қазір 46 мемлекетте жұмыс жасап жатырған российский үлкен компания. Біздің Фаберлик компаниясының заводы Москвада орналасқан. Жалпы компанияда 7000-нан астам товар бар. Әртүрлі товарыменен, қалтаға ыңғайлы жақсы товарларменен ерекшеленеді. Компанияға тіркелу тегін, әрі интернет арқылы заказ береміз, адамдарды интернет арқылы тіркейміз. Үйде отырып жұмыс жасауға болады. Жас келіншектерге өте ыңғайлы. Балаларын қарай отырып, семьясын қарай отырып, үйден бизнес жасап үлкен табысқа шығуға болады. Мен өзім Фаберлик компаниясына 8 жыл бұрын тіркелгенде көп сене қойған жоқпын. Бірақ жайлап-жайлап керегімді ала жүріп, адамдарды шақырып, оларға да керегін алдырта жүріп, оқу арқылы, әртүрлі тренингтерге қатысу арқылы жайлап түсіне бастадым. Сөйтіп сіздер де компанияға тіркеліп, обучениелерге қатысып, тренингке қатысып, интернеттегі сабақтарға тыңдай отырып, үлкен бизнес жасауларыңызға болады. Бұл бірден бір мүмкіншілік. Мүмкіншілікті жіберіп алмаңыздар. Фаберлик компаниясы барлық адамға, ұлтына, жынысына, жасына қарамай мүмкіншілікті беріп отыр. Мен қазір 56 жастамын. 56 жаста болсам да, бұл компаниядан әлі де көптеген директор шығарып, көптеген адамдардың семьясына үлкен табыс кіргізе алатыныма сенімдемін.